Екі мемлекеттің қақтығысы әлемді қауымдастықты дүрліктірді. Мемлекет басшылары төтенше кеңестерді шақырып, қазіргі жағдайға қатысты өз ұстанымдарын білдіруде. Өз кезегінде сарапшылар үлкен қақтығыстың алдын алуға болады деп үміттенеді. Егер бүгінде Вашингтон Иран соққыларының салдарынан кемінде бір америкалық сарбаздың немесе бір америкалықтың өлімін мойындаған болса, казус белли туындар еді. Атап айтқанда, соңы қандай болары белгісіз. Иран-Америка соғысы басталар еді. Еуроодақта тараптарды келіссөздерге шақырды. Еуропалық комиссия төрағасы Урсула фон дер Ляйен ақш пен Иранды қаруды дереу тоқтатуға шақырды. Еурокомиссия өкілдері Иран төңірегіндегі ахуал бойынша шұғыл жиналыс өткізді. Тараптар қару қолдануға жол бермеу керек, сонда диалог жүргізуге мүмкіндік пайда болады. Біз келіссөздердің қайта жандану үшін қолдан келгеннің бәрін жасауымыз керек. Бұл жағдай Еуропалық одақ үшін, мысалы, көлік, энергетика, көші-қон сонда экономикалық дамуға әсер етуі мүмкін. Сонымен қатар мемлекеттер арасындағы қақтығыс әлемдік мұнай бағасының өсуіне әсер етті. Бүгінде WTI маркалы қара алтын құны барреліне 65 доллардан асты, ал Brent маркалы мұнай 70 доллар деңгейіне жетіп отыр.